ақмола облысының степногорск қаласында жүзге жуық отбасы үйлеріне күре алмай жүр тұрғындардың айтуынша 90 жылдар толықтай коммуникациядан ажыратылған пәтерлерін жұрт амалсыз тастап кетуге мәжбір болған содан бері көп қабатты үйдің есік терезесі тоналып қаңырап бос қалған ал 2012 жылы меншік иелері жиналып тұрғын еді модернизациядан өткізу бағдарламасы аясында қайта жөндетпек болады алайда көп замай заң өзгеріп кешенді бағдарламаға ілікпедік деп отыр қазір ел әкімдіктегілердің әрекетсіздігіне қапалы жауаптылар тым болмаса үйімізге жарық пен су тартып берсе қалған жөндеу жұмыстарын өз қаржымызға жасатуға дайынбыз дейді Степногорсктың сәнін бұзып талай жылдан бері қаңырап тұрған қабатты үйдің қазіргі көрінісі осы 171 пәтерлі баспананың есік терезелері түгел қирап қабырғалары да ескіре бастаған алайда 90-шы жылдары көшуге мәжбүр болдық деген меншік иелері үйлеріне үллері қайта оралғысы келетіндерін айтады бірақ жергілікті биліктің әрекет етпей отырғанын ашулы айтуларынша 2014 жылы үйлерін модернизациядан өткізу бағдарламасы аясында қайта жөндетпек болады бірақ кешенді бағдарламаны қолға алған жалғыз степногорск ерц бірыңғай операторы көрші шағын аудандағы үш үйді қалыпқа келтірген соң орта жолда жұмысын тоқтатқан сөйтіп үйіміз тағы жөнделмей қалды дейді здесь вот через дорогу үй орналасқан аудан тамаша емхана балабақша мектеп балалар ойнайтын алаңдары барлығы бар асфальт төселген көшеде жарықта бар қаланың қақ ортасындағы осындай әдемі үйді әкімдік неге қалпына келтіре алмай отыр 10 лет идет восстановление үйді қалпына келтіреді дегенге он жылдың жүзі болды бірақ содан бері еш өзгеріс жоқ 2019 мың жылы үй қайтадан қалпына келтіру бойынша мемлекеттік бағдарлама іліккен еді міне тағы 3 жыл өтті өзгеріс жоқ ал әкімдіктегілер 2019 жылы көп қабатты баспананы жөндеуден өткізу үшін жобалық сметалық құжат дайындап тиісті сараптамалар жасаттық алайда күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп беруге ниетті компания таппай отырмыз дейді согласно бюджетного бірыңғай оператор болмағандықтан жөндеу жұмыстары бастал алмады бірыңғай оператор мемлекеттік кәсіпорын иесі болуы керек қазір бұл мәселе облыс деңгейінде қаралуда ал ақмола облыстық әкімдігі бұл мәселеден хабардармыз қазір жөндеуді қолға алатын бірыңғай оператор іздеудің қамымен жүрміз деп отыр қазір осы сол ұсыныстарды біз әкімшілікке бергенбіз облыс бойынша бір алты жеті ә, ә, осындай оператордар істегендей болатын олардың қазір жартысы істеп жатыр бірақ қазір осы шешім қабылдау үшін бір, бір сол операторды региональный қылып тағайындау үшін енді шешім керек әкімшіліктің ал үміттерін үзбей келе жатқан тұрғындар тоғыз қабатты үйді өздері қалыпқа келтіруге дайын тек әкімдік коммуникация жүргізіп жарығын орнатып берсе дейді айгүл мырзағалиқызы максим пономарьев информбюро ақмола облысы